Ақтөбеде есім ағашын отырғыз экологиялық акциясы өтті. Бұл жолы ол жаслел студенттік жасақтарының белсенділері арасынан шыққан жастарды біріктірді. Сегодня мы пришли из организации. Біз медициналық ұйымнан келген еріктілеріміз акциясында 500-ге жоқ көшет отырғызамыз. Қолымыздан келеді. Көңіл-күй керемет. Еңбек жасақтарының мүшелері өңір басшысының 100 мың түп ағаш отырғызу туралы бастамасын бірауыздан қолдады. Акцияға жоғарғы оқу орындары мен колледждердің студенттері қатысты. Орталық саябақтағы тұлтығырының жанында қаумақ қазір жас қарағайлармен безендірілген. Ал жақын маңға тал үйінгі терек еккен. Қаланың тағы екі ауданында жасыл алаңдар пайда болды. Бұл акция аясында барлығы 2,5 мыңға жуық ағаш отырғызылды. Шараға жастармен қатар облыс тұрғындарының да қатысуына мүмкіндік жасалды. Келесі жылғы үлкен осы қозғалысты қарай қолдаймыз. Бірақ оны басқа жағында қазір ойластыру керек. Жай ғана осы мына тал айналасында ғана емес, әрбір қатысқан азаматтың өзінің осы үлкен қозғалысты аяқталғаннан кейін жұмысқа тұратындай жағдай жасауымыз керек. Сондықтан қатысқан әрбір біздің жастарымызға мен рахметімді айтамын. Отырғызуға арналған көшеттер мен жергілікті бағбан қамтамасыз етті. Көшеттер жергілікті климаттық жағдайларға бейімделген. Жасыл желектердің тамыр жайып кету үшін есім ағашын отырғыз акциясына қатысушылар қамқорлық жасауға уәде берді.